Облыс әкімдігінде өңір басшысы Алтай Көлгіновтің төрағалық етуімен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселелері бойынша аймақтық комиссия отырысы өткізілді. Оған Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев, қала мен аудандардың әкімдері, мәслихат депутаттары, мемлекеттік орган басшылары және үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысты. Күн тәртібінде 7 мәселе талқыға салынды. Толығырақ тілші әңгімесінде. Кезекті аймақтық комиссия отырысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағытындағы жобалардың орындалу туралы агенттіктің Батыс Қазақстан облысы бойынша департамент басшысы Болат Исақов баяндады. 2017 жылдың 9 айының қорытындысы бойынша 62 мың адам қатыстырылған 550 іс-шара өткізілген. Департамент тарапынан парасыз болашаққа бірге ұранымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тобы құрылып жұмыс жасауда. Жұмысшы тобының құрамында саяси партиялар, үкіметтік емес ұйымдар өкілдері және қоғам қайраткерлері енгізілген. Бұл мобильді топ облысымызда 18 мың адам қатысқан 250 кездесулер өткізіпті. Есіктен есікке жобасы аясында облыс тұрғындарына коммуналдық төлем түбіртектері арқылы 700 мыңға жуық сыбайлас жемқорлыққа қарсы жадынамалар жеткізілді. Қоғамдық орындарда 20 мыңнан астам ақпараттық плакаттар және 54 баннер орнастырылды. Департамент басшысы өз баяндамасында мемлекеттен көрсетілетін қызметтің сапалылығы, мемлекет қызмет саласындағы заңнамалардың сақталуы және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қолданып жүрген мәселелерді талқыға салды. Мемлекет қызметшілердің түрлі себептермен жұмыстан кетуі немесе басқа қызметке ауысуы туралы да айтылды. 142 служащих или 7,6%. Қалалық әкімдіктен 25 маман басқа жұмысқа ауысқан. Ал аудандар бойынша соның ішінде мемлекеттік органдардан 142 мемлекеттік қызметші жұмыстан кеткен. Әсіресе Бөрлі, Жаңақала, Жәнібек, Қасталов, Тасқала, Теректі аудандарында жиі кездеседі. Қызметтен ауысушылықты азайту күн тәртібінен түспек емес әрине. Облыс әкімі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселелері бойынша аймақтық комиссия төрағасы Алтай Көлгінов мемлекет басшысы ұсынған 100 нақты қадам ұлт жоспарында айтылған шаралар жүзеге асыруда сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатының бағытын түбегейлі өзгертетіндігін атап өтті. Жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде әкімшілік кедергілер қысқартылып, мемлекеттік органдардың ашықтық және есеп беру принциптері негізделетіндігін тілге тиек етті. Мемлекет қызметшілерінің жұмыс сапасын арттыру мен тиімділігін нығайту мәселесі де сөз болды. Это какого уровня специалисты? Это самый главный специалист. Сколько стажа у них было? У одного 6 лет, у одного 5 лет. Ну вот смотрите, это говорит о том, что отсутствие работы с кадром. Если человек 6 лет... Егер мемлекеттік қызметші бір орында 6 жыл жұмыс жасса, ол неге басқа қызметке өз еркімен ауысады? Демек, оның себеп салдарын анықтау керек. Тәжірибелі маман ретінде лауазымдық қызметке өсіру немесе материалдық жағынан қолдау сияқты. Ал кешкі 18:30-дан кейін жұмыс орнында ұстау да заңға қайшы. Егер ондай жағдай болатын болса, қосымша төлем төлеу қажет. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның одан әрі тиімді жүзеге асыру үшін бағдарлы заңнаманың және сыбайлас жемқорлыққа қарсы шараларының тиімділігін жетілдіру қажеттілігі де әңгіме болды. Комиссия отырысында агенттік басшылығы шараға қатысушыларды облыс бойынша мемлекеттік қызмет саласындағы таза ауысушылықтың статистикасымен таныстырды. Я считаю, что вам надо внимательно изучить, вот даже если это... Мен ойлаймын, сіздер бұны жақсы меңгерулеріңіз қажет. Егер де жарлықпен бекітілсе, онда бәрі тайға таңба басқандай көрсетілген. Басқарма басшылары өздері бас болып, кеткен кемшіліктерді түзетуге тиісті. Комиссия отырысында кәсіпкерлер мемлекеттік құрылымдармен әрекеттесуі көбіне мемлекеттен көрсетілетін қызметтер негізінде болатындығы да айтылды. Бұл әрине сыбайлас жемқорлыққа апарар төте жол. Жыл басынан бергі уақыт аралығында облыста 26 сыбайлас жемқорлық қылмысына қатысы бар 13 жергілікті атқарушы орган өкілдері қылмыстық іске тартылған. Құқық бұзушылық барлық салада да кездесетін көрінеді. Әсіресе тұрғын үй шаруашылығы бөлімі, мәдениет, білім мен денсаулық және ауыл шаруашылығы басқармаларында жемқорлық әрекеттер жиі кездеседі. Примеры: директор Уральской городской ветеринарной станции. Мысалы, қалалық ветеринарлық станция директоры Төлеуішев атқарылған жұмыс қорытындысы туралы жалған ақпар бергендігі анықталған. Дәлірек айтқанда, аналық ірі қараны қолдан ұрықтандыру бойынша Зачаган, Круглозерный, Деркөл, Желаев кенттері мен Орал қаласынан шындыққа қайшы деректер берген. Осыған орай мемлекетке 1 220 000 шығын келтірген. Бұл қаржы Агробизнес 2020 бағдарламасы бойынша қаралған. Қалалық сот үкімі негізінде Төлеуішев 1 жылға бас бостандығынан айырылып, мүлкі тәркіленді. Оған қоса өмір бойы мемлекеттік органдарда қызмет істеу құқығынан да айырылды.
Социологтардың мәліметіне сүйенсек, сыбайлас жемқорлық қылмысы жөнінен денсаулық сақтау саласы алдыңғы орында тұр. Медицина қызметкерлерінің науқас адамдардан ақша талап ету деректері жиі кездесетіні жасырын емес. Бүгінгі таңда сондай-ақ облыстық денсаулық сақтау басқармасы Саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы бойынша 15%-дық үстемемен медицина құрал-жабдықтар алу әрекеті заңға қайшы келетіндігі сөз болды. Жалпы мемлекетке келтірілген шығын 167 миллион теңгені құраған. Бұл мәселе қылмыстық іс түрінде тергелуде. Біз бұл жерге бір-біріміз мақтау үшін жиналған жоқпыз бүгін. Сыни көзқараспен қарап, мемлекеттік қызметте қандай кемшілігіміз бар, соны ашық айту үшін жиналып отырмыз. Себебі ол ешкімнің жеке жұмысы емес, ол мемлекеттік міндетіміз, біздің борышымыз. Арнайы агенттіктен төраған басшылығы келіп отыр осы жерге. Біздің жұмысымыз қалай деп өз ойларын айтып, өзінің ұсыныстарын айтып, ескертулер болса, ескертулерді тыңдау үшін біз отырмыз. Сондықтан дұрыс түсіну керек бұның барлығын. Шара соңында жасырын сатып алу жобасының жұмысы қорытындыланып, кейбір атышулы сыбайлас жемқорлық істері бойынша бейне роликтер көрсетілді. Лоқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Нұржан Ғимаранов, Ақжайық телеарнасы үшін.